қостанайда бес тәулік бойы ұшақпен іздестірілген бала алқапта адасып жүрген жерінен табылды тәртіп сақшылары әлсіреген жеткіншекті су қоймасының маңынан тапқан баласының жоғалғандығы туралы ақпаратты михайлдың анасы құзырлы органдарға бір күн өткен соң айтқан 14 жастағы жастағы жасөспірімді іздеу жұмыстарына тәртіп сақшыларынан бөлек жергілікті тұрғындар мен оқушылар да жұмылдырылған михаилды тапқан кезде бала аяқ киімсіз еңбектеп су қоймасы жаққа кетіп бара жатқан мұғалімдердің сөзінше жетінші сыныптағы оқушы мектепте қиындығы болмаған қазір бала арнайы орталықта ем алып жатыр 5 күн бойы кең алқапта ары бері жүрген оқушының ақыл есіне зақым келген после күндізгі екі жарым шамасында біз алқапта әрі бері қозғалып тұрған қара дақты байқадық көлікке мініп жақын келгенімізде бал екенін көрдік